ал қазақстандық боксшы геннадий головкин мексикалық марк антонио рубиомен жекпе жегі үшін өзінің кәсіби бокс карьерасындағы ең көп қалам қол жеткізеді деп хабарлайды вести kz комиссия төленгеннен кейін қазақстандық боксшы 900 жүз доллар сыйақы алады ал рубио өзінің тесті салмағын ұстап тұра үшін оған тиесілі ақша сомасы 450 жүз доллардан үш жүз долларға түсті марк антонио рубио шекті салмақтан асып кеткендіктен головкин мен мексикалық боксшының жекпе жегінің шарттары қайта қаралды егер 19 тоғызыншы қазандағы рингте головкин жеңіске жетсе ол WBC bc нұсқасы бойынша әлем чемпионы белбеуіне уақытша ие болады ал руби өзінің артық салмағы үшін головкиннің титулын алуға үміткер бола алмайды ал қазақстандық боксшы жеңіліп қалса онда WBA және ibo нұсқалары бойынша чемпиондық белбеулері ваканттық болып саналады жекпе жек бүгін 19 тоғызыншы қазан астана уақыты бойынша 8.30-да Каспорт телеарнасынан көрсеті